Армысыздар, құрметті телекөрермендер, эфирде әлеумет. Сіздермен бірге мен Ауғанбек Манарбекұлы. Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойы Қазақстанның өнер әлеміне тың серпіліс әкеліп отыр. Абай хакімнің мұраларын насихаттау мен зерделеуге ақмолалық жастар да өз үлестерін қосуда. Студиямызда ел жастар эксперименталдық лабораториялық жастар театрының арт директоры хакім Хасанбай. Қош келіпсіз. Қош келдім. Хакім Райымбекұлы, жастықтың оты қайдасың? Бұл Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына ел жастар театрының тартуы осылай аталады. Аталған қойылымды сахналауда басшылыққа алынған желі, негізгі идея қандай еді? Армысыздар, негізі мынау осы хакім Абайды ұлықтап, ел болып тойлап жатқаннан кейін жас келсе іске дейді ғой. Өткен жылы ғана негізі қаланып, әлде қаланып жатқан тәй-тәй басып келе жатқан театрымызбен осы Абай атамызды сахналасақ дейтін ой 2019 жылдан бері ойымызда болған. Сөйтіп біздің жаңа көркемдік жетекшіміз, режиссеріміз Фархатбек Канафин деген азамат, осы азаматпен жаңа ақылдаса отырып, ойласа келе отырып, біздің енді труппа жас, сондықтан да анау бүкіл ұлттың ұстазы ұлы Абайды ойнап шығатындай бізде әртістер әлі пісіп жетілмеген енді жас балалар, сондықтан да бір жастарға ұнайтын бағытта алып шықса деп, сол Абайдың жастық шағы, махаббат кезі, тоғжанмен болған кезі, Абайдың бір қатты қиналған сәттері, махаббатты жыр еткен дастандары, сосын мынау Ескендір поэмасы бар ғой, солардың бәрін жинастыра отырып, оны құрастырып, жаңағы театр тілімен айтқанда инсценировка дейді, солай бәрін жасап сахнаға бейімдеп, осы жастардың бір келетін орны мынау теледидар мен телефонның экранынан шаршаған жастарға бір рухани дүние болсын деп жоспарлағанбыз. Осы кеше ғана премьерасы болып өтті. Көпшіліктен өз бағасын алып жатыр. Жаман емес. Өз деңгейінде. Осын дейміз, қойылымды әзірлеуге қатысқан мамандар кімдер еді? Және жалпы театр труппасының құрамына тоқталып өтсеңіз. Театр труппасына тоқталсақ, мен өзім мамандығым театр режиссері және театр сыншысы. Одан кейін біздің көркемдік жетекшіміз осы облысымызға емес, республикамызға танымал режиссер Фархатбек Аманжолұлы. Одан кейін бізде жаңа жастармен биді қою балетмистер дейді. Сол биді қойған Әсел Көбеген деген хореограф, ол кісі де өз маманның иесі. Одан кейін вокалмен жұмыс істейтін апайларымыз бар, костюм, грим. Одан қалды таза әртістеріміздің саны 15 әртісіміз бар. Одан кейін жаңағы дыбыс режиссерымыз бар, Керей дейтін бауырымыз. Сонда барлық труппамыздың саны 20-ға жетіп қалады. Енді әлі де алдағы уақытта кастингтер арқылы қабылдап бір труппамыздың санын өсірсек дейтін ойымыз бар. Жалпы жастар ұжымының Абай мұраларын жаңа қырына, мүлдем жаңа үлгіде көрсетуге, жаңаша осылай бір талпыныс жасауға не түрткі болды? Мысалы, біз шынымызды айтсақ, мынау бізде көршілес жатқан Ресей елінде Москвада 400-ден астам театр бар. Сол 400-ден астам театрда өздерінің ұлы ақындары Пушкинді 400 театр 400 түрлі қояды. Әркім әртүрлі насихаттайды. Біз мынау Пушкиннің музейіне барған күннің өзінде оның портреттерін салған художниктардың суреттері, ол туралы жазылған дастандар, жырлар, Белинскийдің жазғандары кеңінен насихатталып жатыр да. Ал биылғы жылды еліміздің көшбасшысы Қасым Жомарт Тоқаев Кемелұлының өзінің бастамасымен ұлт болып тойлап жатқаннан кейін бізде бір өз үлесімізді қосып бір басқа бағытта біз қалай алып шыға аламыз дейтін ой келді. Содан кейін жаңағы шыны керек біздің көрермендер театрға барса, оның тақырыбы Абай болса, бірден тақия киіп алған, сақал тағып алған Абайды көруге психологиялық тұрғыда дайын келеді ғой. Жоқ, біз жаңа жастардың келіп арқа жарқа болып отырып, бір осы заманға сай біз Абайдың сонау жылдары жазып кеткен дүниелері осы жылға дейін, осы күнге дейін өзектілігін жоғалтпағандығын көрсеткіміз келді да. Бүгінгі таңның проблемасы, бүгінгі таңның кезеңі, анау кезінде ит асырадым, балтырымды қанатты біреуге мылтық үйреттім, өзімді атты дейтін дүниелердің бүгінде бар екендігі, анау адам бір боқ көтерген боқтың қабы дейтін дүниелердің бүгінгі күнге дейін бар екені, бүгінгі күнге дейін сол расымен сол дүниенің соңынан кеткендік, бүгінгі күнге дейін жаңағы қалай айтсақ екен, бір адамдықтан, Абайдың өз сөзі ғой, атаңның баласы болма, адамның баласы бол дейтін. Сол адамдықтың баласы болу емес, біз бір ақшаның немесе бір дүниеге құлдықтың соңынан кеткен бір қоғамды өмір сүріп жатқан адамдарымыз ғой, шыны керек. Сондықтан да осы жалпы театр деген өзі ұғымның өзі негізі кезіндегі неден бала аударып қарайтын болсақ, жалпы
отырып көретін орын деген мағынаны береді да, яғни адамды тәрбиелейтін орын, сахна арқылы тәрбиелейтін орын. Осы тұста Аристотельдің айтқаны бар ғой, сонау заманда болған оқиғаларды адамға жақындатып көрсететін ең жалғыз төте жол бар, ол театр дейді да. Осы театр арқылы жаңағы келіп отырған бір 200 көрерменнің бір 10-ына ой салсақ, бір 15-і бір айтып кететіндей бірдеңе түйіп кетсе, бір 20-дай көрермен Абайдың кім екенін, оның жыр жауқары, оның жазған дүниесі, ол Абай тек қана ақын емес, оның күрескер екендігін, оның анау қам жеп отырып жазған 45 қара сөзі, оның әрбір жазған жыры, оның астында, астарында не бар екені, соның барлығын бір жақсылап оңай жеткізу негізгі мақсатымыз болды. Біздің театрымыздың аты айтып тұрғандай, біз эксперименталды театрымыз. Біздің театрда жаңағы міндетті түрде бір басқа театрларда таптырауым болып, заңдылық болып қалған дүниелер болмайды. Бізде жаңаша бағыт қой. Сондықтан да бізге келген көрермендер бір жастық лепті алып кетсе дейтін ниетіміз болды. Қолымыздан келгенше соны жеткізсек дейтін ойымыз болды. Осы қойылымның ішінде біз қара сөздерін пайдаланамыз. Аудармалары бар, әндері бар, және де Ескендір поэмасы бар. Осының барлығын біздің жастар билеп жүріп айтады. Біздің жастар осы бүгінгі күннің заманауи әніне билеп жүріп айтады оны. Солай бір жеңіл түрде жеткізеді. Ол әр нәрсе енді ада көрерменге тарту етуіміз ғой, біз қалай береміз, көрермен солай қабылдайды. Бірақ енді өз деңгейінде қабылданып жатыр. Бұйырса гастрольдерімізді бастаймыз. Осы Ақмола облысы бойынша аудандарға, ауылдарға, енді ол жақтарға да насихат керек қой. Одан қалды жаңа қалашта алдымызда бір халықаралық фестивальдер тұр. Соларға барып бір бақсынап, осы Ақмола облысымыздың атынан шығамыз ба дейтін үлкен ізгі ойларымыз бар. Сол келген ойымыз, негізгі ойымыз сол жас труппа болғасын бір жастық леппен келгіміз келді. Өте тамаша. Құттықтаймыз әлбетте. Мына жастар ұжымының Абай мұраларына жаңа қырынан танытуға деген талпынысына аға буынның көзқарасы қандай болды, жалпы қолдауы қандай болды, аға буынмен, үлкен өнер ордаларымен байланыстарыңыз қандай? Енді біз шынымызды айтайық, осы театрда өткен жылы жастар жылы болғаннан кейін мен өзім Астана қаласынан арнайы келіп, осы колледжіге келіп, енді әзірге бары осы колледжінің айналасында жүрген театр мамандығын оқыған балалар болғасын, солардың басын қосып өткен жылы бір жақсылап ашқан болатынбыз. Қазақстанның халық әртісі Талғат Теменов ағамызға өз батасын беріп, өзіміздің көкше өңіріндегі Жабалиев Ғалиұлы ағаларымыз келіп, барлығы өзінің ақ батасын беріп, барлығы көрген. Одан кейін Асқар мен Асық дейтін ертегіні қойдық. Жаңа қазіргі балалар асықты ұмытып бара жатыр ғой, қан талапайдың екенін білмейді, асықтың, бүктің, шүктің екенін білмейді. Сол балалар бір кішкене телефоннан, планшеттен емес, бір кішкене асықты білсін деп сол асықты қойдық. Одан кейін үшінші қойылымыз, үшінші премьерамыз осы бір жылдың ішінде Абай болып отыр. Осы жылдар арасында шыны керек бізге Мәлік Кеңесбайұлы экс әкім облысымыздың бір қолдау көрсетіп 1 миллион теңге берген болатын. Сол берген қаражатқа біз жаңағы Ақтөбе облысының 150 жылдығына арналған фестивальге бардық, халықаралық фестиваль. Әлемнің 10 шақты елінен келді. Одан қалды біздің елде 80 жылдық тарихы бар Тараз театры, 30 жылдық тарихы бар мынау Қызылжар театры, бәрі барды. Соның арасында ашылғанына 2 ай болған бізде бар бой көрсеттік. Сонда ең алғашқы үздік 3 қойылымның ішінде көріндік. Сонда келген халықаралық театрлар, жаңағы қазылар алқасында отырған Тұңғышбай Жаманқұлов ағаларымыз қарап таң қалады да, бұл қайдан шыққан театр дейді, біз естімегенбіз, көрмегенбіз, бұл қайдан келген таланттар дейді. Сөйтіп жаңағы бір облыс деңгейінде бір өзіміз дәлелдеп келген кездерімізде болды. Сол облыс әкімінің бір қолдаған жерінен біз өзіміз барып дәлелдедік. Ал дәл қазіргі сәтте бізді қолдаушылар өте көп, бірақ әрине сөз жүзінде, ізгі тілектерімен ғана, өздерінің ақ баталарымен ғана. Ал нақты бір қаржылай көмектесіп, қаржылай қолдап жатқан ешкім жоқ, тек жалғыз сол колледждің директоры Құралай Ғазизқызы ғана өзі дайындалатын жер беріп, зал беріп, жаңағы қоятын көмектесуде. Қалған ағаларымыз, көкелеріміз тек қана рухани көмектесіп жатыр. Демек бұл тұрғыда жаңағы қаржылай болсын, материалдық болсын, көмек әлбетте орынды болар еді. Негізі иә, әрине. Рахмет. Келесі сауалымыз, мына қойылым Абай әндерімен көркемделді. Енді осы тұрғыда жас актерлар, жалпы театр актерларына мынау сахнада ән орындау қаншалықты қиынға соғатын дүние? Негізі әннен бұрын жалпы Абайды алып шығу да қиын болды балаларға. Себебі білесіздер, енді Абайды өзі бір жыл сайын оқып тұрсаң әртүрлі түсінесің ғой. Әр жасты оқысаң әр өлеңін әртүрлі түсінесің. Әрбір сөзінде подтекст, ол кісіде жаңағы айтам деген ой, түпкі мақсат өте биік. Сондықтан да біз осы қойылымды 3 айдай дайындадық. 3 айдай дайындағанда әр балаға әрбір айтып тұрған сөзін өзі білу керек, өзі түсіну керек. Бұл өлең арқылы біздің
Абай атамыз не айтқысы келіп тұр, оны кімге айтып тұр, оны қандай адамдарға айтып тұр, әрбір талдап талдап келіп жаңағы соңында әндерінде қостық. Енді экспериментал театр болғандықтан балалар әмбебап болу керек, әнді айта білу керек, оны билеп жүріп айту керек, оны жаңа нотасынан шығып кетпеу керек, оны жаңа Абайдың әндерін кез келген қазақтың баласы айтады ғой, кез келген көрермен оның қатесін байқауы мүмкін. Сондықтан да әнге де тыңғылықты қолымыздан келгенше дайындадық. Көзімнің қарасы деген әнмен осы қойылымның финалы бітеді. Осы көзімнің қарасы ән біздің жаңа арнайы вокалист апайларымыз келіп дауыстарға бөліп арнайы жұмыс істеді балалармен, бір айға жуық әр баланың дауысымен жеке жеке бөліп оларды кәдімгідей бір шағын мини хор ретінде жұмыс жасады. Енді көпшілікке ұнаған сияқты. Себебі алғашқы күні жаңа сұрағыңызды айтып кеттіңіз ғой, үлкен буын қалай қабылдады деп, барлық келген ағаларымыз оң пікірін айтып кетті, өз баталарын беріп жатыр. Сол кісілердің кейбіреуі қосылып кетті жаңа әнді айтқан кезде, қойылымды көріп отырып бірге қосылып бір құтты бір әнұран орындалып жатқандай болды. Соған қарағанда жаман қабылдап жатқан жоқ сияқты. Ал енді әнге келетін болсақ, әрине ән айту ол актерлар үшін өте қиын, ол театр саласы үшін өте қиын, бірақ десек те қолымыздан келгенше енді алып шықтық. Рахмет. Мынау жастар театрының қойылымдары, әсіресе сол нақты сіздердің өздеріңіздің қатарластарыңыздың қатарластарыңызға, жастарға қалай әсер етуде, қалай қабылдануда жастардың өзімен? Енді мынау біздің қаламыз қатты театрал қала деп айту қиын. Оны шыны керек өзі іздеп барып, өзі көріп, өзі махаббатымен келетін көрермендер өте бізде аз. Десек те бізбен қатар өнерде жүрген жігіттерге, осы мәдениетке жақын жүрген азаматтарға өте қатты ұнап жатыр. Өйткені олар күтпедік дейді, ондай дүниені күтпедік дейді жаңағы. Енді Абай атамызға арналғаннан кейін олар мүлдем басқа бір бағытты күткен болу керек. Бірақ келгеннен кейін барлық ойланып шығып жатыр. Себебі біздің осы қойылымда әрбір қимыл, әрекет, біз атты көрсеттік, жылқыны көрсеттік, бәйгені көрсеттік, оның арасында барлығын көрсеттік, оның барлығын заманауи түрде жеткізгендіктен болар жастарға қабылдау өте жеңіл болып жатыр. Өте бір жеңіл, өте жақсы қабылдап жатыр. Пікірлер әзірге бол. Түпкі мақсат осыда да болған болса керек, иә? Жастар арасында бұны жеңіл қабылдау, жеңіл қабылдау, күнге проекция жасау деген тәрізді. Абай мұраларын, жаңа көркемдік табиғатын, оның болмысын ашуда қандай тәсілдерге жүгіндіңіздер? Сол жаңа тәсілдер, ең біріншіден балаларға бір айдай бұрын өлеңдерді таратып бердік, сөздерін таратып бердік. Одан қалды Абай атамыз туралы түсірілген деректі фильмдер. Одан қалды жаңағы Абай танушылардың берген сұхбаттары. Сосын жалпы осы Абай танушы Ғарифолла Есім ағамыздың, Тұрсынжан Шапай ағамыздың жазған өзі бір жақсы жауһарлары бар. Сосын ол қазақ театрының тарихында ең алғаш Абайды сомдап алып шыққан Қалибек Қуанышбаев дейтін актер бар. Сол кісі Қалибек Қуанышбаев Абайды оның образын алып шыққанда қандай қандай дайындықтардан өткенін біздің Тұрсынжан ағамыз бір кітап қылып жазған. Сол кітапты келіп балаларға көрсетіп, міне Қалибек Қуанышбаев аталарыңыз осылай зерттеген деп. Қалибек Қуанышбаев атамыз атамыздың образын ойнағанда ауылына барып зерттеген, Абай атамыздың жақындарының көзін көрген адамдармен сұхбаттасқан, сөйтіп үлкен зерттеу арқылы барып шығарған ғой. Сондықтан да сол зерттеу кітаптардың барлығын балаларға беріп, оны көрсетіп, сосын біздің театрға дейін қойылған біраз қойылымдар бар Абай атамыз туралы. Ол мынау Астана қаласында Қалибек Қуанышбаев театрында бар, Алматы қаласында Мұхтар әуезов театрында Меншікпеген у бар ма қойылымы бар. Сол қойылымдардан отрывоктар көрсетіп, жақсы жақсы фрагменттерін көрсетіп, анау Болат Әбділмәмбеттің қалай Абай атамызды зерттеп ойнаған барлығын көрсетіп, тәжірибелік тұрғыда бірінші Абай атамызға деген біздің актерларымыздың махаббатын аштық. Соларға әрбір сөзін түсіндіруге тырыстық. Енді қазір әр бала өзінше түсінген секілді, себебі келген көрерменге де қолынан келгенше нақты әрбір қара сөзін, өлеңдерін бір байыппен түсіндіріп беріп жатыр. Сондықтан да осындай бір тәсілдер қолданды. Рахмет. Мынау сахна өнерін меңгеруде жастар ұжымының мына жетістіктері қандай, және студенттермен, өздеріңізден кейінгі келе жатқан мынау болашақ мамандармен тәжірибе алмасу, тәжірибе жинақтауда қандай үлес қосып отырсыз? Біз шыны керек балалар ең біріншіден сахна тілі дейтін пәннен, бізде Настайна Айтжан Настайқызы дейтін апамыз бар. Ол кісі біраз жігіттердің дауысын қойған мықты маман. Біздің әртістеріміздің 90% сол кісіден сахна тілінен сабақ алады. Ол жағынан жетістіктер өте көп. Аудандық, республикалық біраз байқауларға барып топ жарып біраз жетістіктерге жетіп жүр. Одан қалды Броников дейтін
әріптесіміз бар, ол сахна қозғалысы дейтін сабақ бар. Сахнада этикасы, сахна этикасы, әрбір қозғалыс, сахнада болатын жекпе-жектер, сахнада болатын трюктар, соның барлығын осы Азамат үйретеді балаларға. Яғни московский школа дейді. Біздің актерларымыз сол кісіге сабаққа барады. Одан қалды режиссерлық жағынан Фархатбек Аманжолы, ал қалған театр тарихтары жағынан өзім жаңағы балармен жұмыс жасаймын. Жетістіктері негізі шын айтқан кезде кез келген өңірлік облыстық әртістерден кем емес. Әлі жас болса да қайраттары да таланттары да талаптары да олардың фактуралары да жаңағы барлығы талаптарға сай келеді. Сондықтан да алып жатқан жетістіктері де жоқ емес, және де өте жақсы процестер бар. Ал енді өзге де әріптестермен жұмыс істеу жағы ойда бар. Ала жаса тағы да бір жаңа режиссерлар шақырсақ, сосын жаңағы мастер-класс дейміз ғой, осы театр сахнасында көп жетістіктерге жетіп жүрген жастар театрында Дәурен Серғазин сынды, Әуезов театрындағы Азамат Сатыбалды сынды, Еркеұлан Дайыров сынды жақсы-жақсы жігіттер бар. Мынау Ғабит Мүсірепов театрында Данияр Базарқұлов дейтін азаматтар бар. Сондай азаматтармен жаңа хабарласып, шақырып балаларға бір мастер-класстар көрсетсе ерекше қылып дейтін ойымыз жоқ емес. Бар, бірақ бізге жиі-жиі осы көрші Ресей елінен келіп тұрады жыл сайын мамандар. Сахна тілінен болсын, басқа жағынан болсын. Ал мынау сахна тілі дейміз, мизансцена дейміз, осылардың барлығын меңгеруде әрбір әртістің өзіндік қолтаңбасы бар. Әлбетте. Осыны қалыптастыру бағытында жастардың ізденісі қандай? Мұны қалыптастырудың жолы, тәсілдері қандай? Иә, мынау жаңа сайып жазды ғой, сол мизансцена әрбір образ, әрбір рөлге оны негізі әртіс өзі қалыптастырады, бірақ біздердің міндет бағыт-бағдар беру ғой. Мысал ретінде алып қарайтын болсақ, Асанәлі Әшімов атамыз әлі күнге дейін театрдың айналасында жүр ғой. Ол кісі мысалы өзінің рөлін алып шығатын кезінде гримеркаға 3 сағат бұрын келіп алып, ешкіммен сөйлеспей таза айнаға қарап монологын оқып отырады. Енді біздің жаңа байқауымыз бойынша одан қалды мынау Тілектес Мейрамов дейтін Қазақстанның халық әртісі бар ағамыз, Жау жүректің бала фильмдерінде бой көрсетіп жүрген ол ағамыз бәрінен ерте келіп алады театрға. Сөйтіп театрға ерте келіп алып, сахнаны айналып күбірлеп өзінің рөліне дайындалып жүреді. Ал бірақ қазіргі көптеген жастардан байқап жатамыз, жаңағы тойға барып кеп жүгіріп кеп темекісін шегіп тұрып рөлге кіріп кете салады, жүгіріп келіп жаңағы ол рөлге деген үлкен құрметсіздік қой бірінші. Сондықтан да біз балаларға осы кезден өзінің образына терең дайындалып, ол актер деген 24 сағат әртіс болу керек өзінің рөліне. 24 сағат онымен айналысу керек, ол монологын үйде де оқу керек, түзде де оқу керек. Сондықтан да жаңағы осы рөлге дайындалған кезде біз балаларға міндетті түрде бағыт береміз. Рөлінің алдында ешкім ешқайда ерігіп жүрмейді. Өзіне керек реквизиттерін қолына ұстап, өзіне керек дүниелерін қасына ұстап, өзінің образымен ауырады. Қолынан келгенше қазір біз сахнаның артына балалар бір сағаттай бұрын ерте шығады. Сөйтіп жаңағы әркім өзінің партнерларымен ақырын сыбырласып дайындығын жасап, ойын ешқайда бөлмей, қолынан келгенше дайындалады. Енді осы бағыт бойынша барлығы тәжірибемен келетін дүниелер, және де өзінің мамандығына деген махаббаты. Егер жаңағы өзінің мамандығына бейжай қарамас, әлбетте олар қалыптастыратын болады қолтаңбасын. Мынау бейне мен тұлғаның байланысы аса бір бізге қызықты тақырып көрермендер үшін, себебі белгілі бір бейнені сомдағаннан кейін, жаңа Абайдың жас күні болсын, өзге бейнелер болсын, соны сомдағаннан кейін оның бірына тұлғаның өзін тәрбиелеуіне, оның бір азаматтық ішкі көзқарастарына ықпалы қандай? Әлбетте мынау біздің Райымбек Сметов дейтін ағамыз бар ғой, үлкен режиссер, сол кісінің айтатыны бар ғой, Құдайдың берген мінезін құлыпта ұстап ішінде деп. Жаңа актерларға айтады ғой, расымен актер мамандығы ол өте қызық мамандық. Ол бірден бір себеп, ол мамандық актер болғанымен ол сахнада бірде дәрігер болады, бірде ғарышкер болады, бірде ғұлама болады, бірде мүмкін жендет болуы мүмкін да. Әртүрлі рөл ойнайды, әртүрлі образ ойнайды. Ең бірінші бұл әртүрлі образдар, әртүрлі рөлдер интеллигенциясын дамытады. Сіздер білесіздер ғой, мынау Сұлтан Бейбарыстың рөлін ойнаған Нұрмахан Жантөрин дейтін ағамыз бар. Сол ағамыз жаңағы осы бүкіл кеңес үкіметі кезінде 5 минут халықты үнсіз ұстаған актер. 5 минут сахнаға шығып үндемей тұрған кезде залда отырған 600 адам аузына қарап отыр дейді. Жаңағы технический паузамен ұстау ғой, мықтылық қой. Сондай бір ағаларымыздың энергетикасы бар, керемет энергетикаласы бар. Сахнада ол кісілермен мүмкін емес бірге ойнау. Ол көрпені өзіне тартып алады. Қасында тұрсаң сен көрінбейсің сахнада, ол кісіні ғана көреді да халық. Өйткені олар сондай бір дарытқан, сондай деңгейге өзін тәрбиелеген. Мысалы қарасаңыздар, Декабрио кез келген елдің президентімен терезесі тең сөйлесе алады. Қазір білесіздер, табиғатты қорғау жағында жүр. Одан қалды Брэд Питт көптеген фильмдерге өзі продюсер болып, өзі көптеген қайырымдылық қорларын жасайды. Неге?
Өйткені олар өздерінің әрбір ойнаған рөлін зерттеп, оқып, өзінің интеллигенциясын әлемдік деңгейге көтерген азаматтар. Сондықтан да мынау әртістерге қарап адам бой түзейді. Енді өйткені олар халықтың алдында жүрген адамдар ғой. Сондықтан да олар әрбір ойнаған образ арқылы, әрбір рөлі арқылы, мысалы осы Абайдың рөлі арқылы біздің жастарымыз сәл болса да өсті. Сәл болса да өзін биік санайды. Сәл болса да өзін өнер адам екенін сезінеді. Ол оларда енді Абай туралы айтарлары бар да. Оларда енді Абай туралы жеткізетіндер бар. Енді осыдан кейін Әл-Фараби атамызды қоятын болсақ, демек оларда енді Әл-Фараби туралы айтатын болады да. Одан кейін жаңағы ақырын-ақырын тағы бір тұлғаны, бұйырса Бауыржан Момышұлының күнделіктерінен де бір қойылым қойғымыз келіп жүр. Сонда Бауыржан атамыз жақын тани бастайды. Сонда анау жаңа бейне мен тұлға деп атсыз ғой. Анау тұлғаға ену үшін анау тұлғадан да жақсы өзін білу керек та. Мынау кезінде Францияның бір актері спектакльдің соңында өліп барып біте деген да, жаңағы рөл бойынша. Сөйтіп ойнап жатып өледі, бүкіл халық риза болады, бірақ ең соңында шынайы қайтыс болып кетеді ол кісі. Сол өлетін жерінде расымен қайтыс болып кеткенде халық сенбей помидор лақтырып жатыр дейді. Сонда бұрын ойнап өлгендігі шынайы өлгеніне мықты болып тұр ол кісінің. Жаңағы терең зерттеген соншалықта оның. Одан қалды біздің ағаларымыз бар, жындының рөлін ойнау үшін 6 ай бойы барып жындыханада өмір сүрген. Ана жындыны зерттеу үшін барып 6 ай бойы жындыханада өмір сүрген. Сөйтіп түрмедегі бір жігіт баронның рөлін ойнаймыз деп бір ағаларымыз әуезов театрында түрмеге барып үш ай арнайы жатып келген ағаларымыз бар. Арнайы зерттеу үшін. Сосын мынау атақты мюзикл бар Ромео и Джульеттаның. Сонда Джульетта мен Ромеодың рөлін ойнайтын екеуін бір-біріне ғашық қылып 2 жыл жүргізіп, одан қалды Джульеттаның балконына апарып екеуін 2 жыл бойы екеуін солай тәрбиелеген ғой, шынайы алып шығу үшін. Сондықтан да андай бейнені зерттеу дейтін ол үлкен бір былай айтқанда өзіндік бір өз деңгейінде ғылым, өз деңгейінде таптырмайтын ол үлкен тәжірибе. Сондықтан да ол сіздерге де қызық болатыны сөзсіз, ол бізге де қызық. Өйткені ол оны тану, өзінің тұлғасын, өзінің ойнаймын деген образын зерттеу, ол деген ол актердің танымына, әртістің танымына байланысты. Ел жастар эксперименталды лабораториялық мынау жастар театры бүгінгі таңда қандай іргелі өнер ордаларымен байланыста? Өзіміздің облыстық драма театрымен қандай байланыстарыңыз бар? Біз мынау орыс драма театрымен сәл байланыстамыз жаңағы. Ақыл сұрау, пікір алмасу деген сияқты. Ал қазақ театрымен қатты үлкен байланысымыз жоқ әзірге. Бірақ бұйырса байланыс орнатқымыз келеді. Ал сырт жақтарда Қызылжар қаласының театрымен жақсы байланыстамыз. Одан қалды Қалибек Қуанышбаев театрының Астанадағы Астана Мюзик Холл театрымен, жастар театрымен, бәрімен қарым қатынасым жақсы. Мен актерларымды премьера кезінде әдейі жіберіп отырамын. Сол жаққа хабарласып біздің балалар баратын еді. Кірсінші, көрсінші деп. Өйткені үлкен қалаларымыз қандай бағытқа бара жатыр, олар қандай қойылымдар қойып жатыр, ол жақтың актерлары қандай техника пайдаланып жатыр, ол жаққа қандай режиссерлар жаңа бағытпен келіп жатыр, оны біздің балалар көру керек қой, әртістер, актерлар көру керек. Сондықтан да оларды қолдан келгенше жіберіп тұрамыз. Сол жақпен байланыс міндетті түрде ұстаймыз, ол жақты міндетті түрде зерттейміз. Енді бұйырса әлі де біздің таныстығымыз кеңейе береді деген ойдамыз алыс жақын шетелдермен. Актер, театр актері көрермен ретінде өзге театрлардан не көреді? Жалпы сахнаны сыртынан бақылау барысында қандай әсер аласыздар? Бұл театр саласының жалпы осы әртістер олар көрермен ретінде көрмейді қойылымды. Олар өздерінің әріптестерін сол жаңағы рөлді қалай зерттеген, олар қандай техникамен ойнап жатқан, олардың дикциясы қандай, артикуляциясы қандай, көрерменге подачасы қандай, олардың энергетикасы қалай халықпен, соған көбірек қарайды олар. Сосын режиссерлық бағытқа көбірек қарайды. Режиссер не айтқысы келді? Режиссер не қойды? Режиссер неге олай істеді? Бір актер қолына кесе алып шығып төгіп алатын болса, оны не үшін төктірді? Оны қандай мақсатпен төктіруі мүмкін? Біреуі сахнада теріс қарап отыратын болса, оны неге теріс қаратып қойды? Музыканың өзін, бұл музыканы неге пайдаланды? Ол түсіп тұрған жарық, светник ол жарықты неге түсірді? Неге бұл жерде пушка түсірді? Неге ана жерде пистолет түсірді? Ол қалай болды? Немесе сценографтардың декорацияларды істегенде бұл декорацияны қандай мақсатпен істеді? Неге тасқа қашалған заттарды әкеп қойды? Неге ананы қойды? Олар жаңағы бір өзіне бірдеңе іздейді да олар. Өзінің бір қалай айтсақ екен, өзіне бір азық алғысы келеді. Шығармашылық тәсілдерін көбірек қарап, көбірек зерттейді. Ол негізі таптырмас тәжірибе. Жастар ғана емес, тіпті үлкен-үлкен сахнаның жілігін шағып майын ішкен ағаларымыздың өзі барып жастардың техникасын қарап отырады, байқап отырады, байыптап отырады. Сосын соңында мынау абсурд жеңе дейтін болады,
жаңа ақылдастар алқасы, әдебиет бөлімі, театр сыншыларын шақырып, арнайы пікір, яғни қай жерін өзгерту керек, мүмкін дұрыс ойнап жатырмын ба, теріс ойнап жатырмын ба деген сияқты жаңағы талқылаулар болады. Соған барып қатысып, пікірлер, театр сыншыларының бір жақсы айтқан ойлы пікірлерінің барлығын көкелеріне түйіп келеді жаңа. Міндетті түрде. Театрдың алғашқы жоспарларына біраз тоқталып өтсек дейміз. Өзіңіз мана сөздің басында айтып өттіңіз жаңа біздің өңірлерге гастрольге шығу ойларыңыз да бар екен. Осы бағытына сәл тоқталып өтсеңіз, қандай жоспарыңыз бар? Осы Абай атамыздың 175 жылдығына осы қойылым сахналанғанда қала әкіміне арнайы кіріп шақыру билетімізді бергенбіз. Сол кезде Амангелді ағамыз бір қолдау жасасақ сіздерге, бір гастрольдер ұйымдастырып берсе деп жаңағы бізге ұсыныс жасады. Сондықтан да шыны керек, біз ауылдың балалары мен ауланың балаларын ұмытпауымыз керек қой. Ол жақын көрермендеріне де азық керек. Ол жақын көрермендері де бізден бір осы Абай қойылымынан бір ғибрат неге алмасқа. Сондықтан да осы үлкендеу, ірілеу 5-6 ауданымызды бұйырса барып көріп қайтсақ дейтін ең бірінші жоспарымыз. Одан кейін шығармашылық жағына келетін болсақ, бір экстремизм бағытында қойылым қойғымыз келіп жүр өзіміздің жаңағы. Қазір білесіздер ғой, адасулар, басқа ағымдар дейтін дүниелер бар. Сондықтан да дінтанушы ағаларымызбен ақылдаса келе, мешіттегі имам ағаларымызбен ақылдасып ойласа келе бір жақсы дүние жасап шығарсақ деген ойымыз бар. Енді актуалды мәселе көтеру керек қой бізге жастарға. Одан кейін мынау биыл жеңістің 75 жылдығы, қателеспесем, Ұлы Отан соғысының, сосын Бауыржан Момышұлының 110 жылдығы. Соған орай Бауыржан Момышұлының күнделіктерінен бір құрастырып, тағы да бір заманауи, тағы да бір соғыс әскери жүйемен емес, бір Бауыржан ағамыздың басқаша жан дүниесін көрсетсек. Бір Бауыржан ағамызды батыр ретінде ғана емес, ұлттың күрескері ғой ол кісі де өз деңгейінде. Ол кісі ана тілмен күрескен адам, ол кісі қазақылықпен күрескен адам. Ол кісінің анау әрбір айтып кеткен афоризмдерінің өзі қандай үлкен-үлкен ой салатын дүниелер. Ол кісінің ерлігі, ол кісінің тілі байтатындығы, ол кісінің турашылдығы бәрі жастарға таптырмас бір үлкен қазына ғой. Сондықтан да Бауыржан атамызды бір мүлдем басқа бағытта тағы да сахналағымыз келіп жүр. Осының барлығын бұйырса көрерсіздер, бөлісерміз деген ойдамыз енді. Әлбетте үлкен алғыс білдіреміз сындарлы сұхбатыңызға. Мұндай қойылымдарға біз әлбетте қуана-қуана көрермен ретінде де, жалпы тілші мамандар ретінде де қатысатын боламыз. Рахмет. Құрметті телекөрермендер, осымен бізге бөлінген уақытымыз аяқталды. Студиямызда қонақта болған Ел жастар эксперименталды лабораториялық жастар театрының арт-директоры Хәкім Хасанбай мырза. Келесі кездескенше әлеуметтің әлеуеті арта берсін. Аман сау болыңыздар.